Қытайда лай көшкіні жүріп, 20-ға жоқ көп қабатты ғимаратты қиратты. Салдарынан бір адам ажал құшып, 41-і жоғалып кеткен. Оқыс оқиға елдің оңтүстігіндегі Шэньчжэнь қаласында болған. Құтқарушылар 8 тұрғынды құтқарып үлгерді. Дегенмен үйінділер астында адамдар қалып қойған деген ақпар бар. Олардың нақты саны әзірге белгісіз. Табиғи апат кезінде сондай-ақ жанармай құю бекеті мен газ құбыры жарылған. 900 адам қауіпсіз аумаққа көшірілді. Құтқару операциясы жалғасып жатыр.